HTML құжаты, сол құжаттың негізгі мәтіні мен белгілі тектер деп табылады. Сондықтан оны құрастыру үшін жай мәтіндік редакторды Windows ортасындағы блокнотты пайдалануға болады. HTML құжатының кез келгені HTML тегінен басталып, соған сәйкес жабылу, яғни алдында сызықша белгісі бар HTML тегімен аяқталады. Әрине бұны бұған дейін жұмыс жасау барысында кездестік. Осы екеуінің ортасында құжаттың тақырыптың бөлігі мен тұлғасы болып келетін негізгі бөлігі орналасады. Құжаттың тақырыптық бөлігі типтерінің ортасында тұруы жалпы құжат туралы мәлімет береді. Әдетте бұл бөлікті тектермен шектелетін құжаттың ресми атауы орналасады. Бұл атау терезе тақырыбында тұратын функцияның аты. Жазылатын мәтін құжат тұлғасы деп аталатын және алдында сызықша бөдет тегінің ортасында жазылады. Осы айтылған төрт тек HTML құжатының кез келгенде болуы тиіс. HTML тілі бет мәтіндерінде кірістірілетін және абзацты, қаріп түрін түзетуді, сыртқы файлдарға деген сілтемелерді, басқа веб-парақтар немесе сол веб-беттің бөліктеріне деген сілтемелерді анықтайтын бұйрықтар, яғни тексттер жиынтығы. Веб-бет экранда браузер арқылы көруге болатын мәтіні кірістірілген және дискіде жеке файл түрінде сақталатын, сонымен қатар қосымша жеке файлдарда сақталынатын мультимедиа иллюстрациялық суреттер, видео және тағы басқа сілтемелер бар ерекше құжат. HTML-да текстік модельдер құжаттың белгілеулері болып табылады. Текстік модель құжатты текстпен басталып және аяқталатын контейнерлердің жиынтығы сияқты сипаттайды. Яғни HTML құжаты қарапайым Excel файлы сияқты көрсетіледі. Көбінесе HTML құжаттарының текстерін түсіну және қолдану оңай, өйткені олар ағылшын тілінің сөздермен пайдаланған қысқартуларды және белгілеулерді түсінеді. HTML тілінің бастапқы берілген символдық мәтінді белгілейтін командалары белгі немесе тег деп аталады. Кез келген тег кіші символынан басталады да үлкен символмен аяқталады. Осындай қос символ тізбегі бұрышты жақшалар деп аталады. Тексттің ең қарапайым оңай варианты бұрыштық жақшаларға негізделген аты. Мысалы, H, E, E, S, немесе И қиын тексттер үшін функцияның тексттерін видео өзгерту үшін автормен анықталған дәл мағынасы бар болатын атрибуттардың айырмашылығы сипатталады.
Аштыма ел түніндегі әр бүкті бір арнаулық түкмет атқарады. Олардың жазылуында әр бір регистрі ешбір рөл атқармайды. Бас әрпті де, кіші әрптерді қолдана беруге рұқсат етілген. Бірақ, тек аталар жай мәтінен айыр мақсатында оларды бас әрппен жазу қалыптасқан. HTML тілінің бір тегі әдетте құжаттың белгілі бір бөлігіне, мысалы, бір абзацқа ғана әсер етеді. Осыған орай екі тег қолданылады. Бірі ашады, екіншісі жабады. Ашатын тег белгілі бір әсер ету үшін бастайды, ал жабатын тег бұл әсерді аяқтайды. Жабу тегтері қиғаш сызып символмен басталуы тиіс. Мысалы, шрифт тегінің көрсеттіру үшін и оны жабатын қос былай белгіленеді. Яғни алдында қиғашын қойды. Ал тақырып тегі үшін оны жабатын қос былай болады. Яғни алдына қиғашын қойды. Соңғы тегтер ешқашан атрибуттардан тұрмайды. Тектер мағынасы әмбебап программалау тіліндегі тырнақшалардағы begin end түсінігіне жақын. Программалау тілдерінде түсінік беретін сөздер комментарийлер жазылатын сияқты, мұнда да программаның орындалуына еш әсер етпейді. Оны түсінуді жеңілдететін түсініктеме мәтіндер жазып отыруға болады. HTML тілі комментарийлері арнайы символдардан басталады да, түсінік беретін мәтін оған жалғаса береді. Жазылған тексті қолдану кезінде құжатта ерекше назар аудара отыру қажет. Соңынан бастап біріншісіне дейін жазылған тексттерді жауып отыру керек. Кейбіреуі автономды элементтер болғандықтан HTML тексттерінің соңы элементтерден тұрмайды. Мысалы, графикалық бейне құжатына қою үшін бейне тегі AMG қолданылады. Сондай-ақ автономды тексттерде жолдарды бөлу VR көлденең сызып NR және көрініс мазмұнына әсер етпейтін құжат туралы ақпараттан тұратын тексттерді мысалы мета және бесі. HTML тілі құжаттардың ішкі тақырыптарын көлеміне қарай 6 түрлі деңгейін жасай алады. Олар H1 және H1 алдында көлденең сызығы бар. Бұнымен қатар H6 және алдында көлденең сызығы бар H6-мен жалғасады. Бірінші сатыдағы тақырып ең кішісі, алтыншы сатыдағы ең кішісі, бұл тек көрсетілмесе экранға H3 мөлшеріндегі сәйкес мәтін шығады. VR тегі азат жолды бөлмей, келесі сөзді жаңа жолға көшіреді. Ол параметрсіз жалпы қолданылатын, яғни жабылмайтын тег болып табылады. Мысалы, VR Абай Құнанбаев, VR Мұхтар Әуезов, VR Сәкен Сейфуллин, яғни бұнда басында және соңындағы нелер болжалған жоқ келетін. Тектер. Бұл жолдар экранға мынадай мәліметтер шығарады. Абай Құнанбаев, Мұхтар Әуезов, Сәкен Сейфуллин. Ең көп таралған текст абзац тегі Q. Өйткені оны құжаттарда өте жиі қолданылады. Кейде оны әр абзацтың басына қояды. Бір абзац біткен кезде келесі тек Q браузерге
алдындағы абзацты аяқтап, келесіні бастау керек деп сигнал береді. Авторлардың көбі абзацтың соңғы тегін қолданбайды. HR бұл тек экран бетінде көлденең түсіп жүргізеді. Ол параметрсіз қолданса, көлденең жолды толық алып тұрған қара түсіп жүргізіледі. Тегтердің тағы бір арнайы көбі қаріптің сызылымын өзгерту мүмкіндігін береді. Яғни шрифтер курсив, асты сызылған, жоғары индекс, төменгі индекс, үлкен шрифт, кіші шрифт, қызыл, көк, әртүрлі комбинациялар бетті көркемдеуге және функционалдауға мүмкіндік береді. Дизе атрибуты фон тегіндегі дизе символат атрибуты берілген облыста мәтін мөлшерін сұрауға мүмкіндік береді. Егер сіз барлық беттің шрифт мөлшерін беру үшін Restaurant дизе тең N тегін қолданбасаңыз, онда үнсіз келісім, яғни автоматты түрде үш алынады. Ви қарайтылған. И курсив. У асты сызылған. С сызылып тасталған. Ви үшін үлкен өлшем дәріптер. Майл кіші өлшем дәріптер. Яғни осыларды мәтінді форматтауда қолдануға болады. Ал GM атрибуты мәтінді оң жақ шетке, сол жақ шетке, ортаға және ені бойынша теңестіруге арналған. Үнсіздік бойынша мәтін сол жақ шетке қарай теңестіріледі. Берілген атрибутты сол сияқты кестеге және графикке қолданамыз. Ал параметр арқылы оның түсін color символ түс ұзындығы reach тең n size size бен экран еніне байланысты сызықтың сайзбен берілген ұзындығын анықтайды және қалыңдығын яғни нүктелер санын өзгертуге болады. Вейджер колор құжаттың жалпы мәтінінің функциясын анықтайды. Ол көрсетілмесе ақ түс қолданылады. Мысалы, body вейджер колор тең белу, мұнда фон сары түсті болады. HTML түрінде түрлі түсті 16-лық сағымдар түріндегі RGB тәсілімен де берілуі. Color тең болады. COFF code. Мүмкін. Мұндағы алғашқы 2 16 цифр CO қызыл түс, FF жасыл түс, CO көк түс бөлімін анықтайды. Бұл жүйенің негізгі 3 компоненті қызыл, red, жасыл, green, көк, blue түстер болғандықтан RGB осы түстердің бірінші әріптерінен құралған. Барлық түстерді 16-лық санының жүйесі бойынша ажырату қиын болғандықтан HTML тіліндегі түстердің ағылшын тіліндегі атаулары қолданылады. Тек фонт тегі өлшемдері және гарнитураны текстін өзгертуге мүмкіндік береді. Шрифт гарнитурасын өзгерту үшін фонт тегіне фейк атрибутты қосу арқылы өзгереді. Мысалы, Arial шрифтінен текстті жазу үшін мына жолды жазу керек. Фонт, фейк,
сен болады әр ел. Шрифтің түсін өзгерту үшін font тегінде color тен болады x атрибутын қолдануға болады. Тек құжатта қолданылатын қаріпті таңдауға мүмкіндік береді. Оның мәні қаріп аты. Мысалы, кейді әрел тағылатқа. Егер атрибутында өтір арқылы бірнеше қаріп атын берсек, бірнеше сәйкес келген қаріп қолданылады. Сонымен бүгінгі берілген мәліметтерді пайдаланып, HTML-да шағын сайт құруға болады. Енді осы бүгінгі сабақты қорытындылай отырып, бақылау сұрақтарына жауап беріңіздер. Алғаш сұрақ HTML құжатын құрылымы. Келесі сұрақ HTML тілінің негізгі тегістерін жазуын көрсетіңіздер. Келесі сұрақ HTML құжат ішінде түсініктеме беру үшін не істеу керек. Соңғы сұрақ HTML тақырыптар мәтіндерінің көлемін қалай өзгертіледі.